Мына болып жатқан іске сіздің комментарийіңіз қандай? Қазіргі бүгін ұзақ болды, ұзақ видеоны көрдік. Күшпен жаңағы ұстап кеткен, алып кетті, бірақ іс басқаша болып жатыр да, сізге қатысты болып жатыр. Қалай бағалап жатсыз? Бұл істе, яғни, полиция қызметкерлерінің жасаған заңсыз әрекеттерін көрсетпей, бөлек менің солардың жасаған заңсыз әрекеттеріне менің аналық реакциямды, соны фрагмент жүзінде видеодан бөліп бөліп алып, соны көрсеткен, яғни мені кінәлі қылып тану үшін. Ал кез келген қылмыстық істі жүргізген кезде ол қалай болды, оның себебі не, то есть следственное, причинно следственное мероприятие дейді ғой, соны зерттемей, бұлар тек қана менің ісімді ғана қарап жатыр. То есть менің іс әрекеттерімді, менің реакциямды, эмоцияларымды, соны қарастырып, оны 380-баптың үшінші тармағы және 378-баптың бірінші тармағы қылып соттайын, соттап жатыр, яғни Мынау мені. физикалық қысым бойынша бүгін жаңа адвокаттың шағымы болды ғой. Оны қашаннан бастап кірісіп, тергеп, вообще сол бойынша айналысып, зерттей бастадыңыз? Осы іс тіркелгеннен кейін бірден ба, әлде біраздан кейін ба? Жалпы сол 16 желтоқсан күні маған қатысты осындай іс әрекеттер болғаннан кейін, мен 16 желтоқсан күні таңертең сағат 11-де ұсталсақ, түнгі 12-ге шейін сол жерде енді заңсыз іс әрекеттер болды, қысым көрсетілді. Менің мүмкіндігім болған жоқ физиологиялық тұрғыдан, психологиялық тұрғыдан қандай да бір сұрақтарға жауап беруге. Сондықтан мен ИВС-қа мені жабады деген кезде, менің мүмкіншілігім, балаларға ескерттім: мен қандай да уақытта болмаймын үйде, әкелеріңізді тыңдаңыздар деп. Сөйтіп ИВС-ке жатқызған кезде мен мүлдем ұйықтай алмадым, бүкіл денем ауырды, басым қатты ауырды, қан қысымым 180-де 100-ге көтеріліп кеткен. Маған толыққанды ауруханаға жатқызу мүмкіндік бермеді сол жердегі тергеуші Аманжол Бибінұр Құсманқызы. Сөйтіп 17 желтоқсан күні сол ИВС-тің ішінде мүлдем ұйықтай алмай, таңертеңгісін қағазбен, ақ қағазбен қаламсап сұрап, бастықтарынан арыз жаза бастадым. Бірінші орында ол прокурорға, Сарыарқа ауданының Дайыров Дәурен Амангелдиевичтің атына, МВД министрі Саденовтың атына, адам құқықтары жөніндегі уәкіл Жалмағанбетова Баян және де бала құқықтарын қорғау уәкілі Динара Закиеваның атына арыздарды жазып, бастықтарына бердім ИВС-тің. Олар маған көшірмесін берді, ішкі кіріс номерімен, печатьпен. Ешқайсысына жауап болған жоқ, иә, осы күнге дейін? Ешқандай да. Прокуратурадан жауап болды, яғни прокурордың жауабы: ешқандай да қылмыстық, жаңағыдай қызметкерлер тарапынан қылмыстық іс жоқ дейді. Негізінде заң жүзінде мен үйде отырып, уголовно процессуальный кодекс деген бар, соны оқып жатырмын. Соған сәйкес 179-бап бар УПК да. Қандай да бір қылмыс жөнінде арыз түссе, оны алдын ала тіркеу керек бірінші, жаңағы ЕРДР дейді ғой, единый реестр досудебного расследования. Соны зерттеп қана ол осындай тұжырым айта алады прокурорлар, ешқандай іс, қылмыстық іс жасаған жоқ деп. Ал ондай тіркеу болған жоқ, олар тек қана жай ғана сөзбен жазып тұр, ешқандай қылмыстық іс әрекет жасаған жоқ деп. Яғни ашық айтқанда, Сарыарқа ауданының прокуроры Дайыров Даурен Амангелдиевич полиция қызметкерлерін қорғап, қолпаштап отыр. Олардың жасаған қылмыстық әрекеттер не менің, не менің қорғаушымның ешқайсысы тіркелген жоқ, ешқандай тергеп тексеру амалдары басталған жоқ. Мына істің де былай ұзақ созылып кеткендей көрінбей ма сізге? Жарты жыл, 25-жылы желтоқсанда, одан бері қарай қазір тергеп жатқан осы өзіңіздің ісіңізге қатысты. Әрине, ұзақ. Қалай, не үшін деп ойлайсыз оны? Неге ұзақ тергеп жатыр? Мен ойлаймын, дәл қазіргі таңда маған ешқандай да әлеуметтік желіге шығуға болмайды, парақшаларымды жүргізуге болмайды. Тек қана өзімнің заңды құқықтарымды қорғау үшін мен арыз жаза аламын, шағым жаза аламын. Сондықтан мен ойлаймын, әдейі мен әлеуметтік желіге шықпас үшін, менің белсенділігімді, ана оппозициялық Алға Қазақстан партиясындағы жасап жатқан жұмыстарымды тоқтату үшін, яғни ақпараттық алаңнан мені жоқ болдыру үшін әдейі осылай ұстап отыр деп. Қалай, қазір қатты қорқып қалған шығар, иә? Балалардың жағдайына келетін болсақ, мен жаңа айттым ғой, Динара Закиеваның өзіне ИВС-те жаздым, одан кейін жауап болмағаннан кейін тағы да өтініш арқылы жаздым. Жалпы алғанда мен төрт арыз, екі шағым және де жеке қабылдауында да болдым 18 наурыз күні, бірақ ешқандай жауап жоқ ол кісіден. Ешқандай көмек те болған жоқ. Мен өзім балаларымды жаңағыдай клиникалық психологқа өзім апарып, өзім көрсетіп, психологтың тұжырымдамасы бойынша балалар, яғни, стресс алған. Ол жергілікті психологтардың қорытындысы ғой, иә? Өзіңді отырған жеке психологтар ма, частный? Иә, жеке психологтар. Қазір енді емделіп жатыр ма? Балалар енді менің қасымда. Біз ешқандай да ол жеке психологқа үнемі бармаймыз. Менің қасымда, сондықтан дәл қазіргі таңда балалардың жағдайы бақылауда, менің бақылауымда.